Шымкент қаласы бюджетінің 28% кірісі кәсіпкерлерден түсетін салықпен толықты. Бұл туралы қала әкімі Дархан Сатыбалды әкімдікте өткен жыл сайын халыққа есеп беру жиынында мәлім етті. Бұл туралы BNews.kz сайты хабарлады. Әкімнің айтуынша, Шымкентте 100 мыңнан аса адамды кәсіпкерлер жұмыспен қамтып отыр. Ал қалалық бюджеттің 28% кірісі кәсіпкерлерден түсетін салықпен толыққан. Мысалы, өткен жылы кәсіпкерлердің өндірген өнімі мен көрсетілген қызмет көлемі 258 миллиард теңгеге жетті, дейді қала әкімі. Сонымен қатар Дархан Сатыбалды өткен жылы қалада ішкі нарықта сұраныстың өсуіне байланысты бөлшек сауда айналымының көлемі 254,4 миллиард теңгеге жеткенін жеткізді. Оралда еліміздің инвестициялар және даму министрі Әсет Исекешев және энергетика министрі Владимир Школьниктің қатысуымен отандық үлесті артыру мәселесіне арналған жиын өтті. Басқосуда жергілікті 47 миллиард теңге болатын 20 меморандумға қол қойылды. Сонымен қатар уағдаластыққа арқау болған 8 меморандум өңірдегі ірі кәсіпорындарда еңбек ететін 6 мыңдай жұмыс орнының сақталуына кепілдік бермек, деп жазады хабар агенттігінің ресми сайты. Индустрияландырудың бастапқы 5 жылдығының нәтижелері бойынша облыста өнеркәсіп өндірісінің көлемі 2 есеге өскен. Қарашығанақ кенін игеруші компанияда 3000-ға жуық отандық кәсіпорын жұмыс істейді. Егер 2012 жылы аталған кәсіпорындардың қатысуымен атқарылған қызмет пен тауарлар құны 336 миллион доллар болса, қазіргі таңда оның көлемі 472 миллион долларға жетіп отыр. Сондықтан индустрияландыру шеңберінде жаңа зауыттарды іске қосуға қол жеткізген отандық кәсіпорындардың мұнай өндіруші компаниялардың сұранысын толық өтей алатындығына сенім мол, дейді форумға қатысушылар.